Қайырлы күн, қазақ елі. Бүгін біз Елән базарына келдік. Елән базарында өздеріңіз білетіндей, неше түрлі товарлар сатылады және бүкіл Қазақстанға жеткізіледі. Бүгін біз наушник қарайық, іздейік, бағасын салыстырайық. По 3, да? Вот эти вот. Вот эти вот по 2800. Да, эти 2800, эти 3, эти 3300. Да вот эти. А, это 3300. Өздеріңіз енді тыңдап отырғандай, осы наушниктар оптан бағасы 2800-ден бастап 3500-ге дейін. Енді салыстырмалы түрде 1688 бен Каспий магазинін салыстырайық бағаларын. Енді мен сіздерге 1688 сайт арқылы жаңа Еләнда сатып тұрған хит наушникті көрсетейін. Еләннің өзінде оптан бағасы 2800-ден 3500-ге дейін екенін жаңа сатушы да айтқан болатын. Сол үшін осы 1688 сайтынан іздейік. Мен фотосын бөлек сохранить етіп алған болатын компьютермен. Фото бойынша іздеп табайық. Әрбір завод өзіне әрбір заводта қанша теңгеден сатылатынын сіздерге көрсетейін. Енді алдарыңызда міне орыс тіліге автоматически ауысты. Ең бірінші міне қанша заводтар осы наушникті сатады. Көрдіңіздер ме? Заводтар өте көп. Енді бәріне тоқталмай қойық. Ең біріншісін ашып қарайық. Қанша теңгеден, қанша юаньнан сатады. Ең бірінші юаньді теңгеге ауыстыру үшін мен осы жерге пункт обмена дегенді сайтты дайындап қойдым. Юаньді қалай тез теңгеге ауыстыруға болатынын. Енді қараңыздар. 27 юань дейді. Видеосы да көрініп тұр. Рекламны ролигі да тұр. Қанша қалай қолданылады. Рекламасының фотолары да тұр. Түрлері де қара, көк, жасыл, розовый. Түрлері өте көп. Енді бағасы 2 штуктан жоғары 27 юань деп тұр. Енді осы пункт обменаға барамыз да, мына жерге 27 юань деп жазамыз. Сонда 2079 теңгеден шығады екен. 2079 теңге. Енді салыстырмалы түрде өзіміздің қолданып жүрген, сатып алып жүрген, товар сатып алып жүрген Каспий магазинін ашайық. Енді наушник деп жазайық. Наушник тезірек табу үшін моделін көрейік. Кәт моделі. Өзіміз көйінде моделі кәт деп аталынады. Міне STN 28. Тура сол модельді табайық өзіміздің Каспий магазинінен. Қазір мына жерде тағы бір маркасы бар, KTR деген. Енді ағылшынша дұрыс оқып отырмын деп ойлаймын. Ең бірінші осы розовый тұр екен. 4865 теңгеден сатады екен. Беспроводные, бәрі мына жерде жазылған. Беспроводные. Тура сол сүйрет. Розовыйымыз қайда? Тура сол сүйреттегі наушник STN 28. Енді басқа магазинда қанша теңгеден сатылып жатқанын анализ жасайық, көрейік. Мысалы 4865 теңгеден ары қарай 4991, 5000, 7800, 7900, 8990, 20 000 теңгеге дейін сатады екен. Және бұл
магазинде отзывтары жақсы екен, значит алады, 20 мың теңгеге алады. Енді өздеріңіз салыстырмалы түрде есептеп көріңіздер. 1688 сайтынан қанша теңгеге шығады, біздің Каспий магазинда қанша теңгеге сатылып жатыр. Сол үшін заказ берем десеңіздер, маған личқа жазыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Тағы осындай видеолар болады. Каналымызға лайк қосып, тіркеліп отырыңыздар. Бай қуатты болайық.